Жастар арасындағы нашақорлықтың алдын алу қай кезеңде болмасын күн тәртібінен түскен емес. Статистикаға қарасаң, синтетикалық есірткіні пайдаланушылар қатары көбейген деп мамандар дабыл қақты. Түркістан облысында да биыл есірткімен байланысты 401 дерек тіркеліпті. Нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы іс-қимылға бағытталған қызметін үйлестіру жөніндегі өңірлік ведомствоаралық штабтың мәжілісінде осы және өзге де мәселелер талқыланды. Мәжілісте Түркістан облыстық полиция департаментіне қарасты басқарма бастығының орынбасары Бурханов әлеуметтік желілерде есірткі құралдарын насихаттау және жарнамалаумен айналысатын аккаунттарды жедел бұғаттау бойынша атқарылған жұмыстар барысын баяндады. Сонымен бірге нашақорлық пен есірткі қылмыстарына қарсы іс-шаралар, арнайы көкнәр, допинг тағы басқа алдын алу операцияларының нәтижелері туралы да айтты. Ал Түркістан облысында халық оның ішінде жастар арасында нашақорлықтың алдын алу бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізудің 2022-2023 жылдарға арналған медиа жоспарының орындалу жайлы облыстық қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары Мырзабеков баяндама жасады. Сонымен бірге кәмелетке толмағандар арасындағы есірткіге қатысты құқық бұзушылықтарының жолын кесу жөніндегі кешенді шаралар бойынша облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Махамбетов айтып өтті. Облыс әкімі орынбасары Бейсен Тәжібаев есірткіге қарсы күрес бағытындағы алдын алу шараларын күшейтіп, жұмысты жүйелеу керектігін ескертті. Жұмысты нашар атқарған жауапты тұлғаларға сын ескертпе берілді. Барлықтарыңыз осы саланың кәсіби мамандары ретінде жақсы күйіп отырсыздар. Сондықтан осы аталған мәселелер бойынша айтылған сын ескертпелерін хаттама енгізіңіздер. Қайтадан жұмыс жоспарын қайта қарау керек. Қайтадан ұйымдастырып осы бағыт бойынша істей алатын, қолынан іс келетін және бұл жұмысқа жанашыр адамдар тартыңыздар. Бізге олай емес, шын мәнінде осының ішіне еніп, дендеп, сөйтіп істей алатын мамандар керек. Аудан қалалары да сондай. Ол көп жерде білеміз ғой, жұмыс жаңағыдай есеп үшін жүреді. Есеп отчетқа жазылады, өткізілді ме, өткізілді жасайды. Бұл соның салдары. Біз айналып келгенде түбінде осы профилактикалық шаралардың осындай немқұрайды атқарылуының нәтижесінде осындай кемшіліктерге, келеңсіздіктерге жол беріліп отыр. Қазір кез келген көп ауыл елді мекендерге барсаңыздар, осы мәселені тұрғындар өте қатты шағымға айтады. Бұл осы жергілікті атқарушы органдардың ортақ кемшілігі деп санаймын. Сондықтан аталған бағыттағы жұмыстарды сіздер жақсы түсініп көріп отырсыздар. Қайтадан жүйелеп, жоспарлап, келесі штабтың күн тәртібіне шығарасыздар. Полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде 2023 жылдың 8 айында облыс аумағында есірткімен байланысты 401 дерек тіркелді. Оның ішінде қылмыстар 205, қылмыстық теріс қылықтар 196 деректі құрады. Заңсыз айналымнан 1 тонна 151 килограмм түрлі есірткі заттары тәркіленді. Есірткіні таратудың алдын алу бойынша білім беру және жастар бос уақытын өткізетін орындарда интернет кеңістігінде мониторинг жұмыстары жүргізілуде. Интернеттегі мониторинг жұмыстарының нәтижесінде синтетикалық есірткі тарату мүмкін 48 ақпараттық сайт анықталып, Ішкі істер министрлігінің кибербақадағалау бағдарламасына сараптамаға жолданып, бұғатталды. Осы жылдың 8 айында синтетикалық есірткілермен байланысты 8 дерек анықталды. Олар 13 грамм, 8352 миллиграмм синтетикалық есірткілер болып шықты. Есірткімен байланысты қылмыстар бойынша 125 тұлға, теріс қылықтармен 61 тұлға құрықталған. Оның ішінде Қазақстанмен бірге Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Ресей азаматтары бар. Үкіметтің 2023 жылдың 20 наурыздағы нөмір 240 санды қаулысымен трамадол дәрілік препараты психотроптық заттардың қатарына енгізіліп, қаулы күшіне енген соң 7 сәуірден бастап 33 қылмыс анықталған. Халық арасында есірткіге және нашақорлыққа қарсы иммунитетті қалыптастыру мақсатында облыс әкімі жанындағы нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күресуге бағытталған қызметін үйлестіру жөніндегі өңірлік ведомство аралық штаб төрағасының ықпалымен көшелер мен қоғамдық орындарда есірткіге қарсы әлеуметтік жарнамалары бар билбордтар орналастырылып, бұқаралық ақпарат құралдарында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Салтанат Тойболова, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.